Ерлік ешқашанды ұмытылмайды. Түлкібас ауданы Таубысел ауылының тұрғындары жылда 7 мамыр күні Ұлы Отан соғысында опат болған боздақтарға құран бағыштап ас береді. Биыл да сол дәстүрді жалғастырып бас қосты. Батырлар рухына тағзым етті. Соғыс деген қасірет, ауыр қайғы жай еді. Ел қорғауға аттанған халқымыздың мәйегі. Осан ана қиналып зарлағанда үн қосқан арға адал жан себіл нағыз қазақ әйелі. Еркек істер барсалмақ әйелдерге жүктеген, аш-жалаңаш ұйқы жоқ ауыр бейнет бүктеген, болмаған соң сенері майданға бар берері, ерен еңбек етті олар ісі болмай түкпінен. Қайыстады қабырға, бар азапқа шыдаған, қараға аз келгенде бүкіл ауыл жылаған, әр боздақтың артынан ана жары еңіріп, алдынан тек солардың амандығын сұраған. Баласынан айырылып, үміті өшіп, қорлана, қанды жасы көзінен ағып жатты зарлана, тым болмаса ұлымның көрсемі ау деп өлігін, жер тоқпақтап жылады топырақты қармана. Сонау сұрапыл соғыстың басылып, жеңіс туы желбірегеніне 74 жыл толды. 1941 жылы елбасына күн туғанда Пістелі ауылының азаматтары да атқа қонды. Аядай ауылдан 150 адам соғысқа аттанды. 70 бозда майдан алаңында шейіт болды. Қалғаны елге аман оралды. Адамның жаны тәні өлсе де, жаны рухы өлмейді шу уақытта. Сондықтан солардың рухы үшін, соларға бас ию үшін мына бүгінгі жасап жатқан ризамыздың барлығы солардың алдында тағзым етудің бір жолы. Өйткені солар риза болу керек. Мынаның үлкен тәрбиелік мәні барлығы соншалықты бұл ұрпаққа үлкен өнеге. Ертең отан қорғаудың не екенін, қалай қорғау керек екенін ұрпақтар түсінетін болады. Өйткені бабалар қалай қорғаған, жанын беріп қорғаған, қанын төгіп қорғаған. Сонда мына осыны ұйымдастырған біздің бауырларымыз, азаматтарға алғысым шексіз. Осы Ұлы Отан соғысы жылдары біздің ауданнан 5800-ден астам азамат соғыс майданына аттанды. Сол азаматтардың 2000-і майдан соғыс майданында шейіт болды. Қалғандары Ұлы Отан соғысын аяқтап, көпшілігі мүгедек болып, ерге болып, ауданымыздың шаруашылығында еңбек етіп, қазір дүниеден озды. Қазір ауданымызда Ұлы Отан соғысына қатысқан 6 азамат қалды ортамызда қазір. Осы шағын Пістелі ауылынан 150 азамат соғыс майданына аттанып, соның 75-і майданда шейіт болды. Ал енді қалғандары мүгедек болып, елге оралып, еңбек етіп қайтыс болды. Қазір соның ұрпақтары осы аталарына арнап ескерткіш тақта қою, жылда құдай тамақ беріп, солардың аруағына құран бағыштап, еске алу шараларын атқарып отырады. Пістелі тұрғындары ерлерін еш ұмытқан емес. 2015 жылы осы ауылдағы қоңырбастар отбасы бастауыш мектеп алдында соғыс ардагерлерін арнап еңселі ескерткіш орнатты. Ел үшін жанын пида еткен ерлердің есімдері тасқа қойылып жазылды. Батырлар рухына жыл сайын құран бағыш алып ас беру дәстүрге айналды. Әкеміз соғыста Чкалов, Калининград, Смоленск қалаларында болсын, бірінші Россияның бірінші қалаларында болған екен сол кезде майданда болып, 1943 жылы сол майдан аяғынан жараланып елге оралды. Елге оралғаннан кейін құрып отырмастан елдің тұрмысы нашар екен соғыс кезінде. Соған ел халқыны колхоздың бастығы етіп сайлапты әкемізді. Сол колхоздың бастығының 10 жылдай колхоздың бастығы болды. Әкеміздің арқасында ұйымдастырған колхоз өте жоғары дәрежеге көтеріліпті. Жол соқты, әлі күнге дейін лес жолы дейді. Жүзім еккізіпті, ағаш еккізген. Совхоз секімді оқыған кезінде әкеміз. Сонда білімді адам болған. Соны біз ұрпақтарымыз осыны есте қалдырмаса патриот тәрбие ретінде мынау әкеміздің атынан бүкіл соғысы ағайынды Асқарбек, Ахатбек үшеуміз мынау стақтаны ораттық. 2015 жылы ораттық осы стақтаны. Өз қаржымызға ораттық. Ештеңе сұраған жоқпыз. Сол қаржыны патриот тәрбие елдің бәрі көрсін деп соны соқтық біз өзіміз. Әлі күнге дейін соның бері байсыздың бүкіл елдің ұрпақтары сөйлеп тағзым етеді жылда. Мынау соғыс мереке болғаннан кейін соғыс туралы атамның соғысқа барып 1941-45 жылы аралығында соғыста болған. Ол кісі Ленинградта, Германияда ерлік жасап ордендармен марапатталған
ол марапаттарын барлығы бар. Қазіргі таңда атам соғыстан оралғаннан кейін барып, осы Пісел ауылында қалқозда жылқышы болып қызмет атқарған, еңбегі көп сіңген. Енді бізден бала кезімізде атамыздың айтқан әңгімелері емсі-емсі есімізде қалған. Жақ соғыс қазіргі таңда ешкімнің басына болмасын. Дәлін айтыр, ондай бәле жаладан сақтасын. Атам туралы көп деректер бар. Жылқышы болған дейді, сол жағы жылқына жақсы баққан үшін, осы ауылда сарай соққан үшін атама жағы рахметі деп, қалқоздан екі қоз беріп, соның арқасында атам бай болған екен, жылқышы болып. Енді әкемнің айтқан сөздері бар, атам туралы жақсы-жақсы сөздері, солардың барлығы еміс-еміс есімізде. 150-ден астам адам соғысқа кеткен, соның жартысынан астам оралмаған. 4 жыл бұрын Лес Қоқырып дейтін ерекше ерлік көрсеткен, бір аяғынан айырылған ағамыз, соның ұрпақтары, мына Асқарбек деген әсіресе ұлы бастап, мына құлпытасты ескерткішті орнатты. Лес Көкенің атына мынау Пістелінің негізгі көшесі берілді. Ол кісі майданнан оралғаннан кейін де 10 жыл Пістел қалқозын басқарған. Мына Құлбай шоғыдан қия жол салдырған, Бозжотадан жол салдырған, бау, шарбақ, жүзім ектірген, көкөніс ектірген, осы елді берекеге кенелткен ақ жүрек адам. Мына жан жақтан келеді, 4 жылдан бері 7 мамыр күні ұрпақтары келеді, тәу өтеді, тағзым етеді. Мына Түркістан облысы болып жатырмыз ғой, Түркістан бүкіл түркі дүниесін біріктіріп тұрған ұлы діндар, шайыр, ұлы ақын, данышпан, ойшыл Қожа Ахмет Ясауи айтқан, іштерінде қулық толғандардың, көкіректерінде ар ұят солғандардың жүректері дірілдемейді, жандары тебіренбейді деген. Осы тебіреніс, жан толқынысы осындайда білінеді. Олардың рухтары риза болады, ардагерлердің, құрбандардың. Сондықтан мынау биылғы бас қосу негізінен ұрпақтарға арналып отыр ғой, бірақ негізінен қыздар көп шақырылды. Анау Жамбыл облысынан, Астана, Алматыдан, көптеген елді мекендерден, ауылды аудандардан, Түркістан облысының, Шымкенттен қыздар келіп отыр. Қазір әжелер ғой көбісі. Сондықтан осы қыздарға рахмет дейміз. Аналар ғой олар. Соғыс кезінде де жаңа Әбдібек Аралбайұлы аналарға арнаған өлең оқыды. Сол аналардың ақ тілегі, аналардың ерлігі сол соғыстағы жеңіске үлкен үлес болып қосылды. Сондықтан осындай дәстүрлер елді сақтайды, осындай дәстүрлер ауылды сақтайды, ауданды, облысты, өңірді, халықты, ұлтты сақтайды. Сондықтан осындай салт дәстүр, ұрпақтар сабақтастығы мәңгілік болса, елімізде мәңгілік болады. Биыл да соғыс құрбандарына зор құрмет көрсетілді. Ескерткіш алдында ауылдықтар батырларын бір минуттық үнсіздікпен еске алып, қаһармандар рухына тағзым етіп, гүл шоқтарын қойды. Шара барысында жұртшылық Жұмат Шанин атындағы Академиялық қазақ драма театры әртістерінің қойылымын тамашалады. Патриоттық әндер шырқалып, соңында соғыс ардагерлеріне құран бағышталып, ас берілді. Ерлік ешқашан ұмытылмайды деген осы. Түлкібас ауданы, Сембек Құттыбайұлы, Руслан Тілеубердиев, Гүлмаржан Молдадос, Тұран News.